Еңбекші Қазақтағы Шелек ауылының оқушылары мектепке аяқ киімнің сыртынан салафан киіп баруға мәжбүр. Себебі округтегі Рысты көшесінде күзде қазылған жер әлі қалпына келтірілмеген. Тұрғындардың айтуынша, жұмысшылар қазан айының соңында кәр жүйесін орнату мақсатында жерді қазып, бетіне тіпті көк тас сеппестен тастап кеткен. Күз бен көктем айларында мұндай адам тұрмақ көліктің жүруі қиындап кетті дейді. Наразы жұрт. Осымен бірнеше рет әкімшілікке келіп, шағымданған, бірақ жергілікті атқарушы орган өкілдері бұл жұмыс тек мердігер компанияның жауапкершілігінде деп қайырады. Канализацияны қазып-қазып, трубаларын, колодестерін қойып кетті де, кетіп қалды. Бірақ та артынан жолды түзеген жоқ. Бағанағы қазған жердің топырақтары бір метр әзір шошайып-шошайып тұр. Жол жоқ. Балалардың аяғына салафан кигізіп мектепке апардық. Сөнген әзір әкімге кірдім. Әкімге кіріп едім, менің қаражатым жоқ. Грейдер жоқ. Мен тас төгемайым деп айтты. Еламан деген компания бізде қазір мына жерде кәріз суларын тазалайтын қондырғы қойып жұмыс жасап жатыр 3 жылдан бері. Ол кісілер енді биыл соңғы жыл бітіру керек. Енді біздің мектептер бар, балабақшалар бар. Сөнген көшелерде жаңағы кәріз суына нететін жаңағы траншейлер қазылған ғой. Сол қазылғаннан кейін кішкене халыққа өзі ыңғайсыз болады. Биыл сол жұмыстарымды бітіреді, бітіргеннен кейін жаңағы замечаниелердің бәрін орындайды, тапсырып береді. Жылдың аяғына дейін ол кісілер жұмыстың бәрін бітіріп өткізіп беру керек.